Сегодня мы проснулись рано утром, очень бодрые, главное, мы поели и отправились танцевать в флешмоб. Энергичные, мы проснулись и выехали на поиск приключений. Біздің рухани мәдениет зор қаламыздың бірінші жеріне Цитадельге бардық. Онда біз ғылым және де история пәндегі білімімізді жаңарттық, және де көптеген рухани маңызды ақпараттарға да толы болдық. И тогда я пришла к выводу, что лучше видеть своими глазами то, как жили наши предки, чем просто читать и учить. Енді біздің екінші барған жеріміз, ол Қасымыз аудандағы елі орын болып табылады. И вот тогда начался огромный поток информации. Столько легенд я в жизни не слышала. Было очень интересно и познавательно. Қазіргі біздің соңғы баратын жеріміз, ол азық-түлік сүт өнімдерін жасайтын Бүртемилка зауыты. Поэтому давайте же посмотрим, как же там все обустроено.